Kazak tabasının tarikatı körme. Şalpa bu yerde 38-40 şaqta katina yazıldı. Bu yerde 1 yılday eңбек етіп, biz sol Kazak-Türk Üniversitesi Türkistan'da Xalqaralıq Qozaq Mediyasi Sivatında Xalqaralıq Qozaq Türk Üniversitesi'nde yazıldı. 1 yılday köleminde. Bu yerde İdeyanın birinci jobasını nakıtlap İdeyanı basıqırgan bizde Üniversite Prezidenti Valihan Sedibaoğlu basıqırdı. Sol kişinin İdeyasımen yazıldı bu jurnalistin barlığı. Onda köp degen bizden belgili Kazakistan'a tarihçiler var. Muhtar Koja, hatta Tursun Hazretleri, sol kişiler birleşip, tağı da okuluşlar var. Bərimiz birleşken, birleşken aktorlukta yazılan muhtar var. 40 şartı jobası. Sol kişilerimin kengesi, ülken tarihçilerimin kengestik. Son içinde özüm bir üç kartini yazdım. Olsa yine kölemdiliği, Orbulak şaykası olsun, öyle bir kurtulandı. Одан кейін ана ұлы тәсілі ерте заманы замандағы. Одан кейін қыз ұзату рәсімін жаздым. Үш картина осы көрме барысында. Картина жазу барысында. Бұл жерде бейне дегенім осы қазақтардың алғаш мылтықты қолданған сәті бейнеленген. Сосын жоңғарларды 50 мың әскер жоңғарды қазақтар 600 әскермен тойтарыс берген бейнеленген бұл жерде. Көрсетіп тұрғанда жаман жалын төсіп жатыр. Көмекке жаңа құлық нелермен жаңағы әскерлермен келген көрініс бейнеленген. Бұл жерде Орбұлақ сайында ор қазып сондай әдістерді пайдаланған қазақтар алғаш рет сөйтіп тойтарыс берген. Тарихи кітаптарды оқыдық, сол тарихшылармен күнде бір аптасына бір рет презентация жасап, слайдтар жасап, қаншама эскиздер жазылды бұл картина жазылу барысында. Өңделді талай рет, содан пысықталды, әбден тарихшылармен бірлесіп үлкен ғалымдармен бірлескен сондай картина туды. Осындай өзімнің арасында суретшінің де өзінің несі болу керек, идеясы да болу керек. Осы оны да әрқалай ізденшілік көптен бір уақыт болмады. Біз осы 100 нақты қадамға байланысты, осы Қазақстан 25 жылғы тәуелсіздігіне соған байланысты біз тезірек осы картиналарды жарыққа шығарайық деген мақсатпен осы қазіргі дамыған заманда ғаламтор бар деген сияқты содан барлығы жазылған. Одан да көрдік, кітаптар оқыдық, қарап тарихшылардың өзі біраз мағлұматтар берді. Қасына бармағанда енді барлық жобасын өзім тексергендей болып шықтым, бәрін көріп байқап содан шыққан картина. Табиғаттардың бәрін енді сол заманға болса да сол колорит деген бар, ол картинада сол бір түске бағындырып өзім солай жазылған.